Ханттың бағасы күзге қарай біртіндеп түседі. Ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеев осындай болжам айтты. Бірақ ол үшін әкімдіктер нарықты жүйелі реттеп отыру керек дейді ведомство басшысы. Елде қазір қамқат. Тапшылықтың себебі тәтті өнімнің дені сырттан келеді. Өзіміздің өніммен қамту көлемі 49%, яғни жартысына да жетер жетпес. 4 қант зауыты жұмыс істейді. Отандық өндірісті дамыту үшін субсидия тұрақты беріліп келеді. Оның өзінде шаруалар қант қызылшасын өсіруден қашады. Себебі шығыны көп, пайдасыз. Оның үстіне су тапшы. Ресей Федерациясының болжамынша, қыркүйек айынан бастап қант экспорты ашылмақ. Өткені биыл қызылша шығымы да қажетті деңгейде болады деген жоспар бар. Сондықтан шілде тамыз айларында қант бағасы жоғары болады. Одан кейін біртінде баға түсіп, нарықтағы ахуал қалыпқа түседі деп ойлаймын. Ал ет бағасының өсуіне ешқандай негіз жоқ. Ортадағы делдалдар қолдан өсіреді. Сондықтан олардың жауапкершілігін арттыру үшін заңнамалық өзгерістер енгізіліп жатыр. Өйткені сауда нарықтарында құқық бұзушылық көп. Жақында бас прокуратура 120-дан аса базарды тексерген. Нәтижесінде бірқатар жүйелік проблемалар анықталып отыр. Бұл жағынан біз жұмыс істеп отырмыз. Жаңа айтылғандай, нарықтардың иелеріне, администраторларына жауапкершілігін арттыру жағынан заңнамалық өзгерістерді енгізіп отырмыз. Және де жергілікті органдармен бірлесіп, бүгінгі күні барлық мына кішігірім сауда объектілерінде наценканы 15%-ден асырмау үшін тиісті жаңа жұмыстар жүргізіліп жатыр.